Бірінші байлық денсаулық дейді ғой қазақ. Енді осы интернеттің мына ғаламтордың зияны, мысалы сонда отырған адамдар әртүрлі нәрсені көру арқылы өзінің жасына сай келмейтін балалар түрлі күйзеліске ұшырайтын жаңағы өзіне бір мінездер жоқ мінездер қалыптастыратын сол арқылы енді ана кездерде өзімізде көрсетті ғой қайбір телеарнада ұмытып тұрмын мысалы 14 жастағы бала шешесі ана атыс нелерін көрме деп айғайлап бірнеше рет барады ұрысқан үшін сол шешесін өлтіріп тастады деп жатыр мысалы сол жерде пышақтап алып шешесін өлтірген өзі телеарнадан көрсетті бұл енді сонда мысалы жүйке жүйесін әсер етіп тұр да жүйкесіне нервке ендеше бұл бірінші байлығымыз денсаулығымыздың өзіне ақау етіп жатыр көрдіңіз бе ал енді жаңа сіз айтып жатсыз мынау шетелде отырып ақ ажыраса беретін болды электронный не арқылы желілер арқылы дейсіз мысалы екінші байлық ақжаулық дейді мысалы ал ақжаулығымыз ар ұятымыз мысалы егер бет көрсе жүзе алады дейді мысалы егер бір әкесі әке шеше бала шағалары бар бірге бәлен уақыт отырысқан адамдар бір бірінің алдына бір келіспестікпен келіп көріп бет жүзін көріп отырса бәлкім бұл жерде олар жаңағы бірден ажырасуға келісім бермеуі мүмкін ғой сондықтан бұл отбасылардың да жаңағы ажырасудың да көп болуына отбасыларымыздың шаңырағымыздың күйреуіне де себеп болып отырған жағдайлар жоқ емес сондықтан жаңағы үшінші байлық денсаулық дейді керек болса бір кітап алсаңыз жарайды көресіз оқисыз одан кейін одан сіздің денсаулығыңызға келіп жатқан зиян жоқ басқа жоқ ал енді жаңағы интернет күні бойы біздің электр энергиямызды жейді ғой мысалы онда ақша жүріп жатады мысалы сондықтан енді бұның зиянын жиып тере берсеңіз көп мен ойлаймын тек бұл жерде интернет зиян деп айтпаймын ғаламтор зиян деп айтпаймын бірақ оны дұрыс пайдалана білмеу зиян жақсы түсінікті компьютер мен ғаламтордың оның пайдасы барын бәріміз мойындаймыз өзіміз де жұмыс ретінде пайдаланамыз бірақ ата анасы болсын дәрігер болсын мұғалім болсын ұстаз болсын ұмытпау керек оның қандай зияны бар екен әсіресе өсіп келе жатқан балдарға жасөспірімдерге олардың сүйек қатаймаған миы толмаған ет қатаймаған дейміз бәленбай сағат отырған басынан тура аяғының башпайына дейін зиян келтіреді десем көп болмайды ол бәрі зерттелген сол себепті менің бір айтарым ата ана болсын дәрігер болсын ұстаз болсын ол компьютерді пайдалану ережелер бар сол ережелерді бірінші баласын компьютердің алдына отырғызғанда сол ережелерді өздері дұрыс біліп соны балаға үйрету керек сонда денсаулыққа зияны аз болады деп мен оны мойындаймын жоқ бала сол зиянды дегенге тыңдай қалатын бала қайда қазір оны кәдімгідей мінекей алдымызда тебірланып отыр міне компьютерде отырғанда міне мен уже оның дұрыс отырмағанын көріп тұрмын міне көзәйнек киіп отыр ол айтады 5-6 сағат компьютердің алдында отырамын дейді ол 2 сағат отырғаннан кейін арнайы көзәйнек бар соны кию керек оны кет деп мен оны ойламаймын әне қолы отырған қолын көрдіңіз бе білегі столдың үстінде емес ол да дұрыс емес сондай да ережелер көп оны ақылдасып ата анасы бірінші соны үйрету керек қандай зиян болатынын сонда ғана денсаулыққа зиян болмайды деп ойлаймын айтып отырсыздар ғой электронды ажырасу не деген бәле деп та бұл бәле емес бұл екі жақ келісіп отырса ажырасуға екеуі интернетте құжатын тапсырады сол жерде ажырасқандығы туралы сертификатты алады яғни бұл алдын ала шешілген нәрсенің оңай жүзеге асырудың жолы ғана да түсінесіз виртуалды түрде қол жеткізу дейсіз ғой сіз барып бір апта бойы соңды тоздырмайсыз барып әртүрлі адамдардың ақша талап еткеніне ұшырамайсыз то есть бұл жерде интернетті заңмен шектеу мүмкін емес баланың балаға қандай жастан барып интернетте отыратындығын заңмен шектеу мүмкін емес заң тек қана рекомендация бере алады ол ұсыныс айтады бала 18 жасқа дейін 12 жасқа дейін отырмағаны дұрыс мысалы кино көрсетіп жатқанда да қазір бізде кинолардың алдында жатады 12 жасқа дейін кино бірақ ол тыйым емес ол ұсыныс яғни ата анаға айтылған ұсыныс сондықтан бұл жерде интернетке де қатысты ол бір заңмен шектеп қою мүмкін емес себебі технология дамып жатыр ол технология заңды аттап өтіп кете салады сондықтан бұл жерде арнайы заңның осы бір баланың тәрбиесіне қатысты интернеттің ықпалы деген сияқты ол мүмкін емес нәрсе сосын ал екінші интернет ол біздің бетпердеміз да ол интернет аспаннан салбырап түскен жоқ та ол дайын күйінше біздің қоғам қандай болса интернет дәл сондай болады да біздің қоғамда қандай келеңсіздіктер орын алып жатса интернетте дәл сондай келеңсіздіктер орын алады да сондықтан мына интернет не деген зұлым ондағы зұлымдықтың бәрі қайдан пайда болды емес ол өзіміздің ішіміздегі зұлымдықтармен рухани азғындықтармен күрессек сол кезде ол интернетте жоғалуы мүмкін соның виртуалды көрінісі дейсіз ғой иә сондықтан бұл жерде құралды қайта қайта біз себебімен емес салдарымен күресіп жатқан сияқты болып тұр енді бүкіл талқылап отырған әңгімемізді
Я бұл жерде себепке үңілсек, ол себеп ол біздің өзімізде екендігін ғана көре аламыз да. Интернет біздің жай бетпердеміз. Біз қандай болсақ, қоғамда не іс-әрекет жасасақ, интернет сол көрініс табады. Сіз жаңа айтып отырсыз, заңға ол мүмкін емес енгізу деп, иә? Енді мүмкін сіз жаңағы мықты ғалымтордың зерттеуі шығарсыз, бірақ біздер енді білім жылдар жұмыс жасап кеткен қызметкерлеріміз бұл мемлекеттің жүйесін және заңның жүйесін жақсы зерттеп, жақсы біз білеміз. Сондықтан жаңа сіз айтып отырсыз, баланың қанша жастан келіп отырып, сол ғаламтормен қайда айналысу керек, яғни қанша уақыттан болу керек, соны шектеуге мүмкін емес, ол тек қана жаңағы ұсыныс ретіндегіні берілді. Ата-ана өзі шешу керек. Ол ата-ана шешпеу керек, оны міндетті түрде заңда ол бекітілу керек. Себебі біздің қоғам ішімізде болып жатқан, да қоғамның ішінде болып жатқан нәрселеріміздің барлығы ол ғаламторда бар деп отырғанда мен сізге толық қосам. Бірақ алайда біз өзіміз адамдар болып отырып, біздер өзіміз бұны жөндемесек, бізге ешкім әкеп алақанынан салып, әкеп бермейді. Сондықтан біздің өзімізге өзіміз міндетті түрде дұрыс қарап, және заңның аясы соны біз өзімізді өзіміз шектейтін болсақ, әлбетте ол да мүмкіндік сондай бір жақсы қазіргі уақытта осындай салдарға әкелмес еді. Жақсы. Болды. Біраз пікірлер айтылды. Қазіргі таңда мен депутаттарды екіге бөлемін. Депутаттар және депутаттар деп. Ал сол депутаттарды көбірек тартып, және қазіргі еліміздегі дарынды деген ғалымдарды тартып, осы мәселе жөнінде арнайы заң керек. Өйткен себебі мынау ғаламтордың жетістігі пайдалы жағы өте көп, және тағы да қайталап айтамыз, бұл біздің ғасырымыздың жетістігі. Бірақ қазіргі кезеңде мынау жастарды қалай тәрбиелейміз? Біреулер ертеден кешке дейін сол алдынан шықпай отырып алады. Және де басқа да түрлі келдіріп жатқан, денсаулығына келдіріп жатқан зияндар, салдар бар. Сондықтан осының бәрін реттей отырып, арнайы заң керек осы мәселе төңірегінде. Және соны біз биліктен талап етейік. Және сонда ғана біз осы мәселені жолға қоя аламыз. Ең болмағанда әрбір ата-ана ойланады ғой, осындай заң шықты ғой. Неге сол жолмен жүрмейміз дейді ғой. Алардан қазіргідей барлығын бос қой беріп, тек қана жұрттың барлығын сол ананың ішінде небір адамның беті ұялатын мәселелер бар. Кішкентай балалар соларды көріп жатыр қазір. Сондықтан бұл туралы арнайы заң керек, және ол депутаттардың және ғалымдардың мойнында деп білелік. Мен бір айтайын деген, заң дұрыс, бізде заң көп шығып атыр бәрді, бірақ ол тиісті мағанада орындалып жатыр ма, орындалып оны қадағаламайды. Ол екінші мәселе. Сосын ол оның ары қарай жауапкершілігі. Ол заңға тартылып, сотқа барып, қалай болды, не болды, жұрттан оның бәрін көреді, бұлай не қылады ғой, соған қарап не қылады. Сондықтан заң керек, оны қадағалау керек, сосын бізде дұрыс пікір қалыптастыру керек қой. Жастардың пікірі дұрыс болу керек. Пікір дұрыс болмай, ол көзқарас өзгермейді. Жақсы, рахмет. Иә, сөзсіз ғаламтор ақпараттық технологияда төңкеріс жасаған құбылыс. Бірақ оны өзімізге зардап келтірмейтіндей етіп пайдаланғанымыз жөн дей отырып, бағдарламамызды аяқтаймыз.